بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmet cemaat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde bulay degen. İza mata ibnu Adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awwaladin salihin yad'u lahu. Manası qaşan bir adam balası qaysi bolsa, onun бүкіл amal to'xtaydi deydi. Biroq 3 narsa bor, so 3 narsadan hasil bo'lgan savob, 3 narsadan chiqqan savob, so marhum bo'lgan kishining ortiga yetib turadi deydi. Birinchisi sadaqa jariya. Sadaqa jariya deganimiz, ya'ni ol kishi tiri vaqtida mesjid salgan bolsa, medrese salgan bolsa, yo'l salgan bolsa, köpür salgan bolsa, quyuq qazgan bolsa, qisqasi adamlarga foydasi yetgan narsa salgan bolsa, son salgan narsasi qachon jaramay qalgancha, sodan hasil bo'lgan chiqqan savobning bari sol marhum bo'lgan kishining ortidan yetib turadi deydi. Sadaqa jariya degan, ya'ni arab tilinde jariya deb arab tilinde ағатын нәрсені айтады. Яғни мысалы дариядағы су қысша тоқтамай ағып тұрады ғой. Сол сияқты сол салған нәрсесі қашан жарамай қалғанша, содан шыққан салған нәрседен шыққан нәрсесінің сауабының бәрі сол марқұм болған кісінің артынан, салған кісінің артынан дариядан аққан судай ағып жетіп барып тұрады екен. Соны шариатта садақа жария деп атайды. Екіншісі ау илмин юнтафау бихи, мағынасы, яғни артында бір пайдалы білім қалдырса, яғни шәкірттер біліп қалдырса, немесе кітап жазып қалдырса, содан шыққан сауаптың бәрі, содан адамдар пайдаланса, содан шыққан сауаптың бәрі сол кітап жазып қалдырған, шәкірттер біліп қалдырған кісінің артынан, марқұм болған кісінің артынан жетіп тұрады екен. Үшіншісі ауаладин салихин яд'у лаху, яғни артында салихалы ізгі перзент қалдырса, яғни қайтыс болған ата-анасын еске алатын, намаз оқитын, Құдай ас беріп, садақа беріп, соның сауабын қайтыс болған ата-анасына бағыштап тұратын жақсы салихалы ізгі перзент қалдырса, соның бағыштаған сауабын бәрі сол марқұм болған кісінің артынан жетіп тұрады екен. Құрметті жамағат. Және сол сияқты шариатта мынау садақа жария сияқты, дариядан аққан су сияқты ағып тұратын садақа сияқты, тағы да шариатта мынау маасия жария деген бар екен. Маасия жария, яғни оның да күнәсі тоқтамай тұрады екен. Тоқтамай ағып барып тұрады екен артынан. Яғни ол мысалға бір адам тірі уақытында бір күнәлі істер істейтін орындар салып кетсе, мысалға казино салып кетсе, немесе тойхана салып кетсе, ол тойханада адамдар той жасап, ішкілік ішетін болса, сондай сөйтетін болса, немесе бір жақсы артына бір жақсы жаман бір әдеттер қалдырып кетсе, сондай болатын болса, соның да күнәсі сол марқұм болған кісінің артынан күнәсі ағып барып тұрады екен. Яғни оны шариатта маасия жария деп атайды. Яғни сауабы тоқтамай ағып барып тұрады күнә деп атайды. Мына шариатта айтады, дінде айтады, ең бақытсыз адам кім десе, өлсе де артынан күнәсі тоқтамай ағып барып тұратын адам ең бақытсыз адам дейді. Адам өлгеннен кейін артында ол барып тұрады күнәсі, ол негізі тоқтау керек екен. Бірақ осындай адамдардың артынан осындай жаман нәрсе қалдырып кеткен, артында жаман нәрсе қалдырып кеткен адамдардың күнәсі тоқтамай ағып барып тұрады екен. Сол сияқты мынау қазіргі кезде заман дамыған, интернет бар, мынау интернет желісі бар, мынау. Осында қазіргі кезде мына әйелдер байқаймыз, көп неден көреміз, әйелдер, жас келіншектер, қыздар өздерін жаңағы неге салады? Әлеуметтік желіге, яғни TikTokқа, мына YouTubeқа, Instagram парақшаларына салады өздерінің суреттерін, кейбіреулер жалаңаш суреттерін, ұятты суреттерін, кейбіреулер жалаңаш емес хиджабпен де жібереді мысалға. Соның бар дұрыс емес негізі шариатта. Мына еркек адамдар соны ескертіп, әйел болашағыларына, қыздарына ескерткен жақсы болады. Өйткені Пайғамбарымыз хадисінде айтады, "Күллүкум раин ва күллүкум мас'улун ан раиятихи" дейді. Сіздердің әрбірлеріңіз бақташысыздар, бақташы өзінің отарынан қалай сұралса, қиямет күні сіздер де өздеріңіздің отбасыларыңыздан, әйел болашағыларыңыздан солай сұраласыздар дейді. Құрметті жамағатына, сол үшін еркек кісілер үйіндегі әйел болашағыларына осыны айтып ескертсе, айтып түсіндірсе, ол дұрыс болмайды. Өйткені мынау еркек адам болғаннан кейін еркек адам шахват болады, әйелге құмарлық болады. Мына әйелдерге
көзін яғып жаңағы шахватпен қарап қояды, соның көз зинасы болады. Яғни ол әйел адам жаңағы интернет желісіне өздерінің суреттерін, видеоларын жіберетін болса, оған қанша адам қарайды, мысалға қанша еркек адам қарайды, соған қызығып шахватпен қарайды, соның бәрінің күнәсі сол жаңағы жіберген әйелге, жіберген қызға жазыла береді. Егер жіберген видеосы, сурет өшпесе, яғни осы қашан жіберген видеосы, сурет өшеді, яғни интернет қашан жоғалады, қашан интернет тоқтайды, соған дейін қанша адам көреді, миллион адам көре ме, миллиард адам көре ме, соның бәрінің күнәсі сол жіберген қыздың, жіберген әйелдің амал дәптеріне, сол жағында күнә жазатын амал дәптеріне адам тірі уақытында да, өлгеннен кейін де тоқтамай жазыла береді. Сол үшін құрметті жамағат, мен жаным ашып айтып жатырмын, мен ұстаз болғаннан кейін осы нәрсені айтып, дінді халыққа жеткізу менің міндетім. Егер мен айтпасам, мен де ақиратта мен де жауап беремін ол үшін. Сол үшін құрметті жамағат, мен айту міндетім. Бірақ істеме өздеріңіз еріктеріңізде. Бірақ мен айтып ескердім, ар жағын әркім өзі біледі, әркім өзі жауап береді. Құрметті жамағат, сол үшін құрметті жамағат, сол нәрсе естеріңізде болсын. Осы нәрсені қыздарыңызға, әйелдеріңізге айтып ескертсеңіздер, өтініш сіздерден, құрметті жамағат. Баршаларыңызға тыңдағандарыңызға рахмет. Аллах тағала осы айтылған уағыз насихатымызға баршамызға амал етуімізді нәсіп етсін. Ва ахиру дa'вана анил хамдулиллахи rabbil alamin би рахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.